Саламатсыздар ма, әріптестер? Қашықтан оқыту барысында алда 90-дық жиынтық бағалау және бөлімдік жиынтық бағалау келе жатыр. Соны қандай жолмен ыңғайлы етіп алуға болады? Мен сіздерге ұсынарым Google форм арқылы. Ол үшін не істейміз? Google-ды ашамыз, Google-дың аккаунтына кіреміз. Егер сізде жоқ болса, онда сіз тіркелесіз. Оны қайдан алуға болады? Оны телефоныңыздан настройка қатарына өтіп, Google деп тұр, Google-ға бассаңыз, сол жерде сіздің аккаунтыңыз көрсетіледі. Енді ол аккаунтқа сіз кіру үшін, сіз осы аккаунттың паролін білуіңіз керек. Google-дың аккаунтын аштық. Одан кейін оң жақ жоғарғы қатарда 9 нүкте тұрады. Осы 9 нүктені басамыз, яғни бұл жерде Google-дың приложениелері сақталады. Осы жерден Google дискті ашып, барлық материалдарымыз осы жерде сақталады. Біз тестті қалай құрамыз? Бірінші, создать батырмасын басып, папка құрып алайық. PJB. Және осы папканы ашамыз. Осы жерден создать еще Google форм 90-дық жиынтық бағалау. Мына жерге кішкене описаниелеріңізді жазып кетсеңіздер болады. Одан кейін аты жөнін міндетті түрде жазу керек. Немесе аты жөніңді жазуды ұмытпа. Енді осы жерге бірінші настройка қатарына өтейік. Тест қатарын таңдаймыз. Активировать етеміз. Сонда біз тексті таңдаймыз. Сосын обязательный қылып қоямыз. Потому что бұл жерде фамилиясын жазбаған жағдайда тестті арғарай жалғастыра алмайды. Одан кейін келесі батырма плюс. Осы жерге мен сыныбын қояйын. 6 класс бар деп, или 4 класс бар деп есептейік. Enter батырмасын бассаңыз келесіге өте береді. Әзірге 2 класс жеткілікті. Бұны да обязательный қылып қоямыз. Плюс батырмасын басып, арғарай сұрағымызға өтеміз. Егер сізде дайын тесттеріңіз немесе сочтарыңыз болса, сол жақтан көшіріп алып келуге болады. Мысалы, пароль дегеніміз не? Қоямын. Enterді басу арқылы келесі жауаптарға өте беруге болады. Міне бір сұрағымыз дайын. Ответы батырмасын басып, сұраққа неше балл бересіз? Соны балл деген қатарға көрсетесіз. Және дұрыс жауапты белгілейсіз. Сосын готовы батырмасын басасыз. Одан кейін келесі плюсті басамыз. Дәл осы сұрақтарды қоямыз. Бұл жерге 2 жауапты алайық. Мысалы, бірінші ақпаратты қорғауға арналған құпия сөз немесе таңбалар жиыны. Құпия сөз дейін. Сосын мына жерде копировать етіп алайын да, мына жаққа қойып, құпия сөзді алып тастаймыз. Құпия сөзді алып тастаймыз. Арналған таңбалар жиыны. Бізде 2 жауап деген сөз. Сондықтан біз несколько из списка таңдаймыз. Сонда бізде 2 жауап бар деген сөз. Ответы батырмасын басып, сұраққа қанша балл береміз? Мен 4 балл беремін. Дұрыс жауаптарды белгілейміз. Мысалы, 2-ші және 3-ші жауап дұрыс. Готовы батырмасын басамыз. 3-ші сұрағымыз, пароль дегеніміз не?
Енді біз текстті таңдаймыз. Оқушылар өздері жазуы керек. Ответы батырмасын басып, дұрыс жауапты жазамыз. Құпия сөз. Оқушылар бас әріппен жазуы мүмкін, кішкентай әріппен жазуы мүмкін, немесе барлығын бас әріппен жазуы мүмкін. Яғни оқушылар өздері жазады. Бұны да 2 балға есептейміз. Готово. Бізде мына жерге оқушылар жазу керек. 4-ші сұрақ. Пароль дегеніміз не? Жауаптарды раскрывающийся список. Бірінші жауап электрондық хаттарды жіберу. Екінші жауап ақпаратты қорғауға арналған құпия сөз немесе таңбалар жиыны. Үшінші жауап браузерлерден белгілі бір файлды көшіру. Ответы батырмасын басып, дұрыс жауапты белгілейміз. Қанша балл беретінімізді жазамыз. 2 балл. Готово батырмасын басамыз. Плюс батырмасын басып, тағы бір айта кететін жайт. Мысалы, сурет арқылы да сұрақ қоюға болады. Вопросы дегеннің жанында суреттің белгісін басамыз. Google поиск картинка. Осы жерге монитор. Суретіңіз үлкен болып кеткен жағдайда суреттің үстін басып кішірейтуге болады. Суретте не көріп тұрмыз? Монитор, пернетақта, тінтуір. Ответы батырмасын басып, осы жерге балымызды жазамыз және дұрыс жауапты белгілейсіз. Готово батырмасын басу арқылы біздің сұрағымыз дайын болды. Дәл осылай жауаптың қасына да сурет қоюға болады. Бізде не қалып кетті? Осы тесттің тема орнататын бөлікке өтіп, выбрать изображение батырмасын басамыз. Осы жерден өзімізге қажетті суретті таңдап алуға болады. Және добавить етуге болады өзіңіздің суретіңізді. Және бұрын орнатылған суреттерді қоюға болады. Өздеріңіз көріп тұрғандай жоғары жаққа осы сурет қойылды. Енді көріп тұрғандарыңыздай артқы фон өзгеріп жатыр, және шрифтті өзгертуге болады. Тағы бір айта кететін жайт, настройка бөліміне өтіп, требуется вход в аккаунт деген батырманың астыңғы жақтағы отправлять форму не более одного раза. Яғни оқушы бір-ақ рет жауап бере алады. Ерекшелеп қойсаңыз, оқушы тек аккаунт арқылы ғана жауап бере алады. Оқушылар бір-ақ рет жауап бере алады. Сохранить батырмасын басамыз. Осы настройканың жанындағы посмотреть батырмасын басу арқылы оқушылар қалай көре алады. Осыны мына жерден көруге болады. Мысалы, біздің сұрақтарымыз қандай екен? Аты жөніміз жазамыз. Айнұр. Сыныбымызды белгілейміз. Бұл жерде бір-ақ жауап. Мына жерде мен бір-ақ жауапты белгілейін. Негізі 2 жауап. Пароль дегеніміз не? Құпия сөз деп жаздым. Пароль дегеніміз не? Мына жерден таңдасақ болады. Мына жерде дұрыс жауап бермейік.
Отправить батырмасын бассақ, посмотреть баллы. Бірінші сұрағымыз дұрыс. Екінші сұрағымыз дұрыс емес. Бірінші сұрағымыз дұрыс, екінші сұрағымыз дұрыс емес. Екінші сұрағымызда бір қатеміз бар. Астында правильный ответ деп жауаптары көрсетілген. Үшінші сұрағымыз дұрыс, төртінші сұрағымыз дұрыс, бесінші сұрағымыз дұрыс емес. Астында жауабы көрсетілген. Және 90-дық жиынтық бағалаудың жанында оқушы 12 балдың 6 балын алғанын көрсетіп тұр. Енді осы тестті тапсырып болғаннан кейін оқушының жауабын біз қайдан көре аламыз? Оны біз Google дискті ашамыз. Осы жерден тестті ашамыз. Ответы батырмасын басамыз. Осы жерде міне Утегенова Айнұр жауап берген. Ол 4А-ның оқушысы. Вопросыйды бассақ, кімдер жауап бергенін көре аламыз. Және отдельное пользовательді бассақ, Айнұрдың қалай жауап бергенін көре аламыз. Біз бұл сұрақтарды оқушыларға қалай жібереміз? Бірінші тәсіл. Отправить батырмасын басып, мына жерге Google аккаунтын жазу арқылы жібереміз. Екіншісі, мына короткий ссылканы көшіріп алып, оқушының WhatsApp-ына жібере аламыз. Және Google Classroom-да задание қатарына өтемізде создать задание с тестом 90-дық бағалау ТЖБ деп қоя салайын. Және создать Google диск. Осы жерден соңғы жасаған тестімізді тауып алсақ болады. Бұл жерден таппасаңыз, диск қатарына өтіп, осы жерден тауып алуға болады. Жоғарғы жақтағыны өшіреміз. Одан кейін мына жерде қанша бал екенін жазуға болады. Сұрақ қашанға дейін берілген көрсетуге болады. Жаңа ТЖБ деген тема қоюға болады. Создать батырмасын басып, сохранить черновик, яғни сіз болмаған жағдайда черновик қатарына өткізіп қойсаңыз, кез келген уақытта ашып, жариялай аласыз. Одан кейін добавить в расписание. Осы жерде қай күні, қай уақытта жариялану керектігін көрсетуге болады. Немесе бірден жариялауға болады. Түсінікті көрсеттім деп ойлаймын. Егер сұрақтарыңыз болса, комментарий бөліміне жазып кетсеңіздер болады. Міндетті түрде жауап беремін.